Қаламыздағы қылмыстық атқару жүйесіне қарасты номері 15-ші түзеу мекемесінен 3 сотталған азамат мерзімнен бұрын босап шықты. Бұл қақпа алдындағы кездесу жобасы аясында мемлекет тарапынан жасалып отырған ізгілікті шара. Бостандыққа шыққандар мемлекеттік емес ұйымдар өкілдерімен жұмыспен қамту орталығының мамандарымен кездесіп, олардан құқықтық кеңестер алды. Камерадан бет жүзін жасырған бұл азамат бұзақылық бабы бойынша 5 жыл мерзімге бас бостандығынан айырылған. Сотталушы түрмеде өзіне жақсы қырынан көрсетіп, қоғамдық жұмыстарға белсене қатысып, түрме әкімшілігі тарапынан қолдауға ие болды. Жаза мерзімінің 3-тен 1 бөлігін өтеп, қақпа алдындағы кездесу аясында жаза мерзімі қысқарып, бостандыққа шықты. Бүгін 3 сотталушы шығып бара жатыр бостандыққа. Мекеме қызметкерлеріне рахмет, соттан өттік. Әне сау болсын, бүгін отбасымызбен қауышамыз, кездесеміз, қуаныштымыз. Қақпа алдында қауышуға жатыр. Осында мекемеде жатқан адамдарға тездетіп оралуына, осы бостандықтағы жасөспірімдерге қылмыс жасамауға тілейміз ғой енді. Қақпа алдындағы кездесу жобасы биыл 2-ші рет өтіп отыр. Жобаның мақсаты тек бостандыққа шығарып қана қоймай, оларды қоғамға бейімдеу болып табылады. Мамандықтары бойынша біліктіліктерін арттырып, әлеуметтік мәселелерін шешуде көмек қолын беру, дейді мекеме басшылығы. Бұл осындай қақпа алдында кездесу әлеуметтік бағдарламасы аясында осы жыл басынан бері 22 сотталған азамат ақшалай көмек алды және 11 сотталған азамат жұмысқа орналастырып, 2 сотталған азамат курстық білім алып, тегін курстық білім алды. Яғни осындай әлеуметтік бағдарламалар мекемеде 90 сайын өткізіліп отырылады. Бұл осы бүгінгі күні мекемеден 3 сотталған босатылды. Оны айта кететін болсақ, 2 сотталған мекеменің жаза өтеу бөлігін айыппұл түріне және 1 сотталған жаза өтеу бөлігін мерзімі шартты түрде босатылды. Сотталған азаматтарға қайтып келмес үшін, осындай жаңадан қайтадан қылмыс жасамау үшін пробация бөлімімен және жергілікті учаскелік полиция бөлімімен түсіндірме жұмыстарын жүргізіп отырамыз. Бүгінде жалпы режимдегі колонияда 500 адам жазаларын өтеуде. Олардың басым бөлігі есірткі саудасы мен алаяқтық баптарымен сотты болғандар. Айта кетейік, жыл басынан бері қақпа алдындағы жобасы аясында 130 адамның жазасы жеңілдеп бостандыққа шыққан. Серік Жексенбайұлы, Талғат Қуанышев, жаңалық қызметі.